Министрліктер мен әкімдіктер берген қаржыны игере алмай отыр. Биыл министрліктер 54 миллиард теңгені тиісті мақсатта жарата алмаған. Аймақтар бойынша 16 миллиард теңге игермеген. Тізімді Астана қаласы, Маңғыстау, Атырау және Қарағанды облыстары бастап тұр. Жылдық инфляция 7 ай қатарынан төмендеп келеді. Ұлттық банк төрағасының орынбасары Берік Шолпанқұлов осылай деп онлайн баяндама жасады. Бірақ инфляцияның төмендеуіне не әсер етіп жатқанын қате айтса керек. Сіз инфляцияның баяулауын тек өткен жылдың жоғарғы базасымен байланыстырып отырсыз. Ол дұрыс емес. Инфляцияның айтарлықтай баяулауы үкіметтің инфляцияға қарсы кешенді жұмысының арқасында мүмкін болып отыр. Отырыста екі тақырып қаралды. Әуелгісі күйіп тұрған мәселе жылыту маусымындағы өрт қауіпсіздігі. Биыл жер үйден шыққан өрттен 203 адам мерт болды. Жыл басынан бері өрт 14%-ға, қаза тапқандар саны 10%-ға өскен. Газ баллондарының жарылуы да жиілеп кетті. Биыл сондай апаттан 17 адам көз жұмды. Өңірлерде газ техникалық инспекциялар құрылған. Алайда олар әлі күнге дейін жұмысты тиісті деңгейде ұйымдастыра алмай отыр. Бұл салада білікті мамандар мен қажетті жабдықтар жетіспейді. Осыған байланысты өңір әкімдіктері газ техникалық инспекциялардың өкілеттіктерін кеңейту және оларды қамтамасыз ету бойынша жұмыс жүргізу қажет. Биыл колледж студенттерінің стипендиясы 50% артқан. 2025 жылға дейін стипендия тағы 2 есе өспек. Үкімет отырысынан кейін брифинг болды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі шахтерлердің зейнет жасын төмендету мәселесі қашан шешілетінін айтты. Біз жыл соңына дейін заң жобасын енгізуіміз керек. Бүгінгі таңда қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі өмірді сақтандыру компанияларымен бірлесіп есептеулер жүргізуде. Біз өз тарапымыздан екі талапты айқындадық. Бұл шахтерлердің 55 жастан асуы және бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында 7 жыл ішінде міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының болуы керек. Ал премьер-министрдің орынбасары, қаржы министрі Ерлан Жамаубаев сән салтанат салығы байлыққа емес, асыра байлыққа салынады деді. Оның айтуынша, қазір жаңа салық түрін енгізу мәселесі арнайы институт базасында қаралып жатыр. Салық кодексінде байлығын жасырғысы келетін ауқатты қазақстандықтарды анықтау бойынша норма болуы мүмкін.